Кезектен тыс президент сайлауына санаулы күндер қалды. Облыста оған дайындық жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Ұзынкөл ауданы да саяси науқанға сақадай сай. Бұнда 41 учаске жұмыс істейтін болады. Құрметті отандастар, 20 қараша күні біз еліміздің президентін сайлаймыз. Сайлау еліміздегі демократияның айқын көрінісі. Дәл қазір біздің азаматтық қоғамды үлкен өзгерістерге бастайтын кезең туындап отыр. Бұл қоғамдық және жеке құндылықтар жүйесін жаңғыртатын тарихи қадам. Ұзынкөл ауданы президенттік сайлауға тыңғылықты дайындалып жатыр. Барлық сайлау учаскелері керек жарақпен қамтылып, сайлаушылар үшін қолайлы орта құрылған. Тұрғындарға өз учаскелерін қалай табуға болады, тізімнен өздерін тексеру, тағы басқа сауалдары бойынша түсінік жұмыстары жүргізілді. Бұл сайлау учаскесі аудандық мәдениет үйінде орналасқан. Бұл учаскеде 1112 адам тіркелген болатын. Барлық адамдарға, азаматтарға осы сайлау туралы шақыру қағаздары таратылған болатын. Барлық сайлау учаскелерінде комиссиялар мүшелері жинақталған болатын. Алдағы келе жатқан 20 қараша күні кезектен тыс президент сайлауына барлық Ұзынкөл ауданының тұрғындарын сайлауға келуге, дауыс беруге шақырамын. Өйткені бұл барлық тұрғындардың азаматтық борышы болып табылады. Еліміздің болашағына ықпал ету құқығы, сондықтан болашағымыз өз қолымызда, барлығымыз дауыс беруге келіп, белсенді болайық. Нөмірі 770-ші сайлау учаскесінде 1112 адам тіркелген. Аудан бойынша 41 учаске жұмыс істейтін болады. Әр тұрғын ол жерде өзі туралы деректі тексере алады. Сонымен қатар, азаматтар басқа мекемеде дауыс беретін болса, онда есептен шығару куәлігін ала алады. Дауыс беру құқығын беретін есептен шығару куәлігін көрсеткен кезде учаскелік сайлау комиссиясы азаматтарды келген орны бойынша сайлау учаскесіндегі сайлаушылар тізіміне енгізеді. Вот этот участок центральный считается по селу Ұзынкөл. Аудандағы нөмірі 770 учаске аудан бойынша негізгі болып келеді. Бұл жерде 1112 адам қазіргі уақытта тіркеліп отыр. Саяси науқанды халық асыға күтіп жүр. Келушілер барынша мерекелік көңіл күйде болулары үшін біз барлық жағдайды жасадық. Сайлауға дайындық барлық талаптарға сәйкес жүргізіліп жатыр. Бүкіл ел болып жұмылсақ көздеген мақсатымызға міндетті түрде жетеміз. Осы сайлау еліміздің шынайы өзгерістерге дайындығы мен азаматтардың ұйымшылдығын көрсетеді. Елдік істен ешкім де бейтарап қалмауы тиіс. Президент сайлауына барып, өз дауысыңызды беріңіз. Осылайша, жергілікті билік ұзынкөлдіктердің маңызды саяси науқанға бір кісідей қатысып, өз таңдауларын жасауына барлық мүмкіндікті қарастырған. Азаматтардың конституциялық сайлау құқығын мейлінше қамтамасыз ету мақсатында тиісті жұмыстар өз деңгейінде жүргізілуде. Рахат Сейтхан, Нұрдәулет Абдуахитов, Қостанай, телеарнасы.